Облыста жайлы мектеп жобасы аясында 18 мектеп салынады, оның 14-ті қалада. Сапалы білім, заманауи техника, бір сөзбен айтқанда барлық жағдай жасалады. Жайлы мектептер қашан қолданысқа беріледі? Қарапайым білім ордасынан артықшылығы неде? Облыстық білім басқармасының биылғы жоспарын тілші тарқатсын. Сапалы білім жарқын болашақ кепілі. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында өңірде 14 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Су жаңа білім ұшақтары осы жылдың аяғында қолданысқа беріле бастайды. Жоспар бойынша қалған 4 мектептің құрылысы келер жылы қолға алынбақ. Айта кетейік, салынатын 18 жайлы мектептің 5-і аудандарға тиесілі. Артықшылығы тек құрылысында ғана емес. Сапалы білім беру үшін мұғалімдер мен директорларға да қоятын талап қатаң. Жайлы мектептерге қойылатын ертең мектептің басшылары бар, олардың өздеріне де жаңа талап қойылып отыр. Өңірлердегі жалпы әлеуеті мықты деген директордың орынбасарларының барлығы іріктеліп, жиналып алып, олар арнайы лидерлік жаңағы қабілет қалыптастыру жалпы барлық не жағынан оқытылып, арнайы дайындықтан өтті. Біздің өңірде сондай қазіргі таңда кадрлық резервке 14 директордың оқу тәрбиесі жөніндегі орынбасарлар алынып отыр. Олар мықты дайындықтан өтті. Қазіргі таңда олар қолданыстағы заңнамаға сәйкес ешбір конкурссыз осы жайлы мектеп басқа да өңірдегі осы бос орындардың барлығына тағайындалады. Жайлы мектептен бөлек өңірде 22 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Бұл білім ордалары өңірдегі 3 ауысымды апатты оқушысы көп мектептердің мәселесін шешет деп күтіледі. Сондай-ақ өткен жылы өңірдегі балабақша тапшылығы да едәуір азайған. Білім беру ұйымдарының материалдық техникалық базасы жаңартылды. Бірнеше білім беру ұйымында күрделі жөндеу жүргізілді. Және сонымен бірге жаңа заманауи құрылғылар мен жабдықтар мен жабдықталды білім беру ұйымдары. Және өткен жылы балабақша өңірде 43 жаңа балабақша іске қосылды. Олардың барлығы да жекеменшік балабақшалар. Бұл балабақшалар өңірдегі балабақшаға кезектілікті жою және қамту көрсеткішін арттыру бағытында да бұл өте жақсы жаңағы бастамалардың бірі болды. Қорыта айтсақ, 2023 жыл облыстың білім саласына едәуір оң өзгеріс алып келген. Біршама ауқымды жобалар қолға алынып, жоспарлар іске асты. Соның ішінде ауыл мектептерінің әлеуетін арттыру да бар. Жоспар бойынша бұл жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Эльмира Көшекбай, Душан Жасулан, Ақтөбе телеарнасы.